Ал Жетісу облысында бір шаңырақ астында дауымен тағылымды іс-шаралар ұйымдастырылды. Кербұлақ ауданында демеушілер есебінен мұқтаж жандарға баспана кілті тарту етілсе, Көксу ауданы ынтымақ пен бірлікті дәріптеген концерт өткізді. Этномәдени орталықтар көрме ұйымдастырды. Гечумат Алмаметовтың атасы 1937 жылы Әзірбайжаннан Жетісуға жер аударылыпты. Сол кезде олардың саны небәрі 60 шақты адам болған екен. Қазақ халқының қамқорлығының арқасында күштеп көшілген әрбір отбасы аман қалып, өсіп өнген әулетке айналды дейді қария. Қазақ елі өте көп көмектескен. Өзі ашықтан шыққан ғой 33 жылы. Оған қарамай бәрібір жәрдем жасап, тамағын несін бәрін сол қамтамасыз етіп отырған сол. Ауданда 10 шақты этномәдени бірлестік жұмыс істейді. Мерекеге орай олар салт-дәстүрлерін, тұрмыс-тіршілігін, мәдениетін дәріптейтін арнайы көрме ұйымдастырды. Мәдени шаралар орталық алаңда да өткізілді. Онда көпшілік назарына ел бірлігін насихаттайтын көрсетілім қойылды. Әуелетіп ән шырқалып, мың бұралған бишілер де өз өнерімен тәнті етті. Алдыменен біздің мына жастарға, кейінгі өсіп келетін ұрпаққа, мына ұлттардың арасындағы ауыз бірлік, ынтымақтастық, иә, ары қарай сабақтасын, иә. Біздің еліміз үшін осының ұлан пайдасын көрсін деп отырмыз. Негізгі мақсатымыз сол. Мерекеде балалар үшін 3 метрлік пицца әзірленіп, тегін үлестірілді. Сонымен қатар сірне фестивалі ұйымдастырылды. 10 ауылдық округтен келген аспаздар ұлттық тағам дайындаудан сынға түсті. Үздіктерін әділ қазылар алқасы анықтады. Ең бастысы жаңа тағамның ұсыну тәсілі, одан кейін еттің дәмі, жұмсақтығы. Енді өздеріңіз білесіздер, сірнеге басқа қоспалар болмайды, ол тек қана өзінің майында дайындалады. Сондықтан қадағалап отырып, осы фестивальге ұсындық. Аудан қалаларда өткен мәдени шаралар облыс орталығындағы ауқымды концертпен қорытындыланды. Талдықорғандағы жастар саябағында эстрада жұлдыздары өнер көрсетіп, көпшілікке мерекелік көңіл күй сыйлады. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, хабар 24, Жетісу облысынан.